армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы, студияда Мирамгүл Салқынбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Жылу маусымына дайындықты аймақ басшысы Ерлан Қошанов өз бақылауын алды. Даулы істерді сотқа жеткізбей шешудің тың амалы табылды. Бұл туралы бүгін барлық құрылымдық ұйым өкілдерінің қатысуымен өткен кездесуде айтылды. Саран қаласы биылғы жылы да орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылмайды. Жылу маусымы ескі форматта енетінін қала басшысының өзі мәлімдеді. Жылу маусымына дайынды қаймақ басшысының жіті бақылауында. Ерлан Қошанов нөмірі 2-ші басты энерготарату стансасына барып, мұндағы жоспарлы жөндеу жұмыстарының барысымен танысып қайтты. Электр қуаты және жылу өндірумен айналысатын кәсіпорын модернизацияны бастан өткеруде. Аймақ басшысы станцияда көшпелі жиын өткізіп, алдағы маусымға қатысты нақты тапсырмалар берді. Топар кентіне жақын орналасқан нөмірі 2-ші басты энерготарату станциясын жаңартуды 2026 жылға дейін кезең-кезеңімен жүзеге асыру жоспарланған. Модернизацияға қажетті қаржының 28 миллиардқа жуығы инвестиция саналады. Жұмысқа жауапты жергілікті мердігер. Бүгінгі таңда мұнда 1265 адам еңбек етеді. Аталмыш саладағы жаңашылдықтарды қолданысқа енгізуді қолға алған басшылық мамандарды қайта даярлауға да үлкен көңіл бөліп отыр. Жаңа турбогенератор мен катлоагрегат бүгінгі таңда қолданыста бар барлық цифрлы технологиялармен жабдықталған. Энергетика автоматтандырылған басқару жүйесіндегі барлық жаңашылдықтар енгізілуде. Заманауи құралдармен жұмыс істеу үшін арнай мамандарды оқытып жатырмыз. Облыс әкімі алдымен станцияның жұмысымен танысып шықты. Мұнда алдағы жылу маусымына дайындық қарқынды жүргізілуде. Бұдан бөлек орталықта инвестициялық жобаларда жүзеге асырылып жатыр. Тұрғындарға көрсетілетін қызмет сапасын арттыру мақсатында жоспарлы жөндеумен қатар модернизация агрегаттар мен қазандықтарды ауыстыру қолға алынған. Ерлан Жақанұлы станцияда көшпелі жиын өткізді. Өндіріс басшылығы облыс әкіміне жасалған іспен жақын жылдарға жоспарланған шараларды таныстырды. Жұмыс сапарының басты мақсаты күн тәртібіндегі мәселелерді ақылдасып шешу екендігін айтқан аймақ басшысы, мекеме жұмысы мемлекеттің бақылауында екендігін ескертті. Сіздер қаласаңыздар да, қаламасаңыздар да, мекеме жұмысы мемлекеттің қатаң бақылауында. Сіздер қазір іске қосып жатқан энергоблокты қолданысқа беру мерзімі тамыз айында еді, одан кейін наурыз айы делінді. Енді қараша айына дейін шегеріп отырсыздар. Мұның себебі не? Екіншіден, сіздер жұмысты тариф құнын 70%-ға дейін көтеруге сұраныс беруден бастадыңыздар. Сіздерге дейін де ескі тариф бойынша жұмыс жасады ғой. 70% деген ойға қонымсыз. Оны ойластыру керек, жергілікті жағдайға қарау керек. Бұл стратегиялық нысан болып табылады. Сол себепті де біздің бақылауымызда қала бермек. Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Анатолий Шкарупа тариф бойынша келген сұраныс қанағаттандырылмағандығын айтты. Және бұл сұрақ күн тәртібінде де тұрған жоқ деді. Сіздердің сұраныстарыңызды үлкен сандар көрсетілген. Бұл жерде мәселенің түп тамырына қарап, бұл сұраныстардың орнында не орынсыз екенін анықтау қажет. Тариф өзгеру керек. Ол экономика заңдылығы, бірақ оның өзгеру көлемі нақты себептермен түсіндірілу керек. Жиын қорытындысы бойынша облыс әкімі нақты тапсырмалар жүктеді. Атап айтқанда аймақ басшысы басқарушы компания жетекшісіне станцияның негізгі және көмекші блоктан жоспарлы жөндеу жұмыстарын сапалы атқаруды және аймақтардағы жылу энергоорталықтар қазандықтарын жөндеу, жаңасын ауыстыру шараларын мерзімінен кешіктірмей атқаруды қатаң тапсырды. 1-ші қазанға дейін шағын қалалардағы энергиямен қамтамасыз етуші компаниялармен келісім жасауды ескертті. Бұл жұмыстардың барлығын уақытылы әрі сапалы орындалысын бақылауды орынбасары Анатолий Шкарупа мырзаға жүктеді. Алмас Мұсабеков, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Теміртаудың көшесінен табылған мүгедек жанның жақындары табылды. Өкініштісі, әлеуметтендіру орталығынан Виталийді алып кетуге не әкесі, не ағасы, әпкесі де құлшынып отырған жоқ. Жаңалықтарымыздан көрсетілгеннен кейін ертеңінде табыла қойған мүгедектің жақындары қайта әлеуметтендіру орталығының қызметкерлеріне Виталий бізге керек емес деп ашық айтқан көрінеді. Ал бұған дейін жарымжан жан Ленин ауылында әкесімен өгей шешесімен бірге тұрғаны анықталды.
1971 жылы туылған азаматтың есімі Виталий Шелленберг екен. Бірақ мекеменің өкілдері жеке тұлғасын дәлелдейтін ешқандай құжаттың жоғын айтады. Тіпті осының кесірінен бүгінгі күнге дейін 47 жастағы мүгедек жан үкіметтен бір тиын жәрдемақы да алмаған. Әзірге қайта әлеуметтендіру орталығында қалатын Виталийдің құжаттарын мұндағы қызметкерлер жасауға уәде берді. Ал Даун синдромына шалдыққан азаматты далада кім қалдырып кеткенін полиция қызметкерлері анықтап жатыр. Ағасы мен алып кетпеймін, маған керек емес деді. Өге шешесінің Теміртауда қызы тұрады. Мүмкін сол қызы қалдырып кеткен болар деп айтты. Өге анасы қайтыс болып, сосы қайда апарарын білмеген шығар. Ұлытауға йога тур ашылды. Алматы қаласының туроператоры Ұлытауға баратын маршрут дайындады. 4 күндік тур 11 адамнан құралған топқа шақталған. Туристер мейманханада, қонақ үйде немесе киіз үйде орналаса алады. Йога сүйер қауым үшін Қазақстанның киелі жерлеріне бару ұсынылып отыр. Алдын ала жоспар бойынша йога тур тамыздың басында өтеді деп күтілуде. Қазіргі таңда ниет білдірушілердің алғашқы тобы жиналып жатыр. Бұл жөнінде аппарат жиынында Қарағанды облысының кәсіпкерлік басқармасының жетекшісі Татьяна Аблаева мәлімдеді. Біз Ұлытауда өткен форумен Жескиік этникалық музыка фестивалінде болып қайтқан туроператорлармен топ құрдық. Қазірдің өзінде йога тур бар, және де оның алғашқы тобы аттануға дайындалып жатыр. Бүгінгі таңда Астана мен Алматының туроператорлары Ұлытау ауданына турлар құруда. Бастамашылар бұл ұсыныстар тіпті шетелдік туристерді қызықтырады деп есептейді. Аталмыш бағыт туралы егжей-тегжейлі мәліметтерді Качевник ұлттық туристік компаниясы ұсынып отыр. Тур құны 55900 теңгені құрайды. Астанадан Жезқазғанға жетіп, ол жерден Ұлытау ауданының Кененбай көлінің жағалауында орналасқан Көкмайса демалыс базасына трансфер қарастырылған. Бағдарламада йога бойынша шеберлік сыныптарымен қасиетті Әулие тауына және теректі Әулие петроглифтеріне экскурсиялар бар. Тур құнына Астанадан Жезқазғанға және қайта оралуға теміржол билеттері, трансфер, демалыс орындарында тұру, үш реттік тамақтану, екі экскурсия мен йога бойынша шеберлік сыныптар кіреді. Қазақстанның жоғарғы соты дауларды сотқа жеткізбей шешу амалын тапты. Осы мақсатта аймақтарда татуласу орталықтарын ашу көзделген. Медиация туралы заңның қабылданғанына 7 жыл болса да, адамдар бұл жайында толық білмейді. Дәл осыны насихаттау мақсатында бүгін барлық құрылымды құйым өкілдерінің қатысуымен кездесу өтті. Талқылауды және келіспеушіліктерді сотқа жүгінбей шешу – бұл медиация институтының басты мақсаты. 2011 жылдың қаңтарында республикамызда медиация туралы заң қабылданған болатын. Бүгінде ақпараттық насихаттау науқаны жүріп жатса да жеткіліксіз көрінеді. Осы тұрғыда барлық аймақтарда татуласу орталықтарын ашу көзделіп отыр. Мұнда медиатор, адвокат, нотариус, сот орындаушысы, психолог пен әлеуметтік қызметтердің өкілдері азаматтарға қызмет көрсетеді. Осылайша аталған мамандар айтады, қан тараптарды мәселені ақылға салып, сабырмен шешуге шақырмақ. Бұл мәселелерді қалай шешеміз? Үгіт насихат жүргізу, екіншісі орталықтар ашып, татуласу орталықтарын ашып. Онда тиісті мамандарды, білікті мамандарды отырғызып, медиатор бар, ақсақал бар, психологтар бар, соларға жергілікті бюджеттен айлық төлетіп, халыққа тегін қызмет ету. Қазақ даласында сот, прокуратура, полиция түрме болмаған. Жанжалдар мен келеңсіздіктер орын алғанда әділ билер бітімгершілік жолмен екі жақты да риза қылып татуластырған. Көптеген елдерде ұсақ қылмыстар мен азаматтық істерді медиаторлар қарайды. Елімізде болып жатқан дауларды мемлекеттік органдар күш қолданбай және келеңсіздіктердің алдын алып дипломатиялық жолдармен шешсе, екі тарапта риза болып тарайтын еді дейді. Бұл жағдайда екі тараптар сол әртүрлі жағдайларға түсіп отыр. Мысалы, семьялық жағдайлар болсын, көршілермен көршілер бірімен жаңағы арыз жазып атады. Жаңағы әртүрлі ұсақ түйек көп жағдайда жаңағы ұсақ түйек арыздар түсіп отады. Сол арыздарды мысалы жаңағы сотқа жеткізбей екі тарапты мысалы сол медиация заңымен бітістіруге болады. Өйткені жаңағы көп жағдайда азаматтық істерге қараған кезде оған жаңағы ақша төлеу керек, мысалы ақша төлеу керек. Ал жаңағы медиация заңы бойынша ешқандай тараптар ешқандай ақша төлемейді, екі тарапты отырғызып сол жерде жаңағы татуластырады.
Ағымдағы жылдың мамыр айынан сотқа дейінгі медиация пилоттық жобасын жүзеге асыру мақсатында Қарағанды қаласы Октябрь ауданының нөмір 3-ші сотында татуласу бөлмесі ашылған болатын. Қысқа мерзім ішінде 46 іс тараптардың татуласу арқылы шешілді. Жалпы облыс бойынша 26 татуласу бөлмесі жұмыс жасауда. Сонымен қатар медиация туралы заңға біршама өзгерістер енгізілген. Әзірге бұл ұсыныс парламентте қарастырылуда. Пилоттық жобаның қаншалықты іске асатыны уақыт еншісінде. Ажырқын Сейсен, Аманқожанов, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Саран қаласы биылғы жылу маусымына да ескі форматта енеді. Бұл туралы шахар басшысы журналистермен кездесу барысында мәлім етті. Ержан Темірханов аймақтық коммуникациялар алаңында алғашқы жарты жылдық ішіндегі Саран қаласының әлеуметтік экономикалық дамуы туралы толығырақ айтып берді. Саран тұрғындары үшін ең өзекті мәселе орталықтандырылған жылыту болып отырғаны жасырын емес. Жаңа қазандық жақын арада іске қосылмайтыны бәріне мәлім. Ол аздай тұрғындар жылудың тым қымбат тарифына да шағымдануда. Өз кезегінде қала басшысы Саран тұрғындары алдағы қыста жылусыз қалмайтындығына уәде берді. Қазірде барлық жылу көздерінің жаңа маусымға дайындығы қарқынды жүріп жатқан көрінеді. Оған бюджеттен 29 миллионға жуық қаражат бөлінген. Саран қаласында 24 жылыту нысаны бар. Олардың жылу маусымына дайындығы жоғары. Барлық дайындық іс-шараларының келісілген жоспары бар. Қазандықтарды ауыстыру, оларды тазалау, көмірді жеткізу деген сияқты жұмыстар арнайы кесте бойынша жүргізіледі. Жылыту маусымының басына дейін үлгереміз деп сенемін. 2017 жылы экономиканың барлық секторларының үйлесімді жұмысының арқасында қаланың стратегиялық даму көрсеткіштерінің 10 динамикасы қамтамасыз етілді. Мысалға, Горняк ықшам ауданында 2 жалдамалы тұрғын үйдің құрылысы аяқталуға жақын. Мұнда 48 пәтер жалға беріледі. Сондай-ақ тұрғындарды жұмыспен қамту мәселесі де кенже қалған жоқ. Өткен жылы 1386 адам тұрақты жұмысқа орналасты. Сондай-ақ 41 жоғарғы оқу орнының түлегі үшін жастар тәжірибесі ұйымдастырылды. Жұмыспен қамту жағдайлары жасалып, оқыту курстары мен бос орындар жәрмеңкелері өткізілді. Біз халықты әлеуметтік қорғаудың барлық белсенді шараларын қолдаймыз. Бұның ішінде қоғамдық жұмыстар, жастар тәжірибесі, әлеуметтік жұмыс орындары бар. Сонымен қатар аз қамтылған тұрғындарға да әлеуметтік қолдау көрсетіледі. Өткен жылы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жалпы құны 227 миллион теңгеден асатын 13 жоба жүзеге асырылған. Соның ішінде денсаулық сақтау және білім беру саласындағы жұмыстарға ерекше көңіл бөлініп отыр. Естеріңізге сала кетейік, 9 айдың қорытындысы бойынша Саран қаласы аймақтық рейтинг қорытындысында 3-ші орынға орналасты. Мөлдір Жаққан, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Елімізде игі дәстүрге айналған мектепке жол қайырымдылық акциясы басталды. Әлеуметтік шара аз қамтылған көпбалалы отбасылар және жетім немесе ата-ана қамқорлығынсыз қалған жеткіншектерді жаңа оқу жылына дайындауға бағытталған. Қарағанды облысында акцияның алғашқы күнінен бастап қолдау көрсетуге ниет білдірушілердің қатары көбейгендігі байқалады. Тағы бір айта кетерлігі, халық арасында қайырымдылық жасаудың мәдениеті де қалыптасып келеді. Аймағымызда акцияны өткізу барысында оқу жылының басталуына дайындалу үшін балаларға көмек көрсетуге арналған түрлі іс-шаралар өткізу жоспарланып отыр. Профилактикалық рейд ұйымдастыру, аз қамтылған отбасыларына көмек көрсету бойынша киім-кешек, оқу құралдарын қабылдайтын пункттер ашу, төмендетілген бағамен мектеп тауарларын сататын кәсіпкерлерді тарта отырып, мектеп жәрмеңкелерін ұйымдастыру. Мұның бәрі жаңа оқу жылына барлық баланың толық дайындықпен көшуіне мүмкіндік сыйлау. Қоғамдық бірлестік өкілдері білім бөлімдерінде көмекті қажет ететін
отбасыларын тізімі жасылғанын айтады. Сол құжат бойынша қайырындылық жұмыстар ұйымдастырылмақ. В этом году, так же, как и из года в год. Биылда жылдағы дәстүр бойынша біз мектеп сөмкелермен, оқу құрал жабдықтармен көмектесеміз. Мектеп сөмкелерінің жартысы қыздарға, жартысы ер балалардыкі. Бізге алдын ала тізім береді. Біз сол бойынша жасақтаймыз. Жылдан жылға акцияға үн қосып, қолдау көрсетушілер қатары артып келеді. Аймағымызда 10 жыл қатардан ұйымдастырып келе жатқан әлеуметтік жобаның тұрақты демеушілері де бар. Қайырымды іске қол созуға ниет білдіргендер әр өңірдің білім басқармаларына хабарласа алады. Жыл сайын акцияға қатысушылардың қатары көбейіп жатқандығын айта кеткен жөн. Қайырымдылық жасау мәдениетте қалыптасқандығы қуантады. Акцияның алғашқы күнінде біздің кәсіпкерлер оқушыларға қажетті барлық жабдықтарды дайындап қойды. Акция қыркүйек айының соңына дейін жалғасады. Азаматтардың өтініштерін жедел қарастыру үшін барлық білім ұйымдарында шұғыл желі телефондары үздіксіз жұмыс жасайды. Сол себепті білім басқармасы да қала тұрғындарын аталған акция аясында мектеп жасындағы балаларға көмек көрсетуге шақырады. Алмас Мұсабеков, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахармызда салауатты әдет марафона өз жалғасын табуда. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының қолдауымен ұйымдастырылған шара жыл соңына дейін жалғасатын болады. Акцияның басты мақсаты жергілікті бұқара халық арасында салауатты өмір салтын қалыптастыру болып табылады. Орталық саябақта өткізілген марафонға қаламыздың белсенді жастары қатысты. Акциясына келген көрермендер ырғақта өңгерлесіп, түрлі спорттық билер биледі. Оларға би билеу жағынан зумба спорт клубының маманы көмектесті. Атап өту керек, бұл акцияны Қарағанды облысының денсаулық сақтау басқармасы, салауатты өмір салты орталығы, ТВ-КЗ-4 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бірігіп өткізіп отыр. Бұл шараның басты мақсаты тұрғындар арасында салауатты өмір салтын қалыптастыру болып табылады. Барлық қарағандылықтарды осы марафонға қатысуға шақырамын. Сонымен қатар салауатты өмір салтын ұстануға кеңес беремін. Денсаулық сақтау басқармасының мамандары салауатты әдет марафоны бір күндік еместігін айтады. Бұл шара жыл соңына дейін жалғасатын болады. Тіпті әр апта сайын халық көп жиналатын орындарда білікті жаттықтырушылардың қатысуымен түрлі спорттық жаттығулар өткізіліп тұратын көрінеді. Біз өткен аптада үлкен іс-шара төңірегінде осы акцияны бастаған едік. Биыл және бүгін ол екінші рет өтіп жатыр. Бұдан басқа бізде енді осы жаз айларында күлі күндері әр күні Қарағанды қаласының алаңдарында және ескерлерінде бізде спорттық жаттығу фестивалі өтеді. Содан кейін марафон құрылышылар даңғылы бойындағы саябақта жалғасын тапты. Ол жерде де рет-ретіме сап түзелген жастар керемет биімен, іс-қимылдармен халық назарын өздеріне аударды. Мұнда да зумба фитнес клубы тұрғындарды басты байлық денсаулыққа немқұрайлы қарамауға шақырды. Әр жастағы адамдарға қажет сауықтыру жаттығуларын көрсетті. Естеріңізге сала кетсек, салауатты өмір байқауы жарияланған болатын. Онда әр қатысушы күніне 2 литр су ішіп, және бір күнде 10,000 метр қашықтық жүруі және тағы басқа байқау шарттарын орындауы тиіс. Әр атқарылған тапсырмаларды қатысушылар өздерінің әлеуметтік желідегі парақшаларында жариялап отыру керектігі айтылған. Бұл сайыс бір айға созылатын болады. Кім жеңімпаз болатын тамыз айының соңында білетін боламыз. Ажырқы Сесен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарымыз осы. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.